Сәлем, сәлем, достар! 31-ші арнаның тікелей эфирінде «Таң сәрі» бағдарламасы. Доброе утро, страна! В прямом эфире 31 канала утреннее позитивное шоу «Таң сәрі». Это значит, мы будем с вами с 7 до 9 утра. Присоединяйтесь. Я, мен Бахтияр Байсерік, және керемет әріптесім Анна Данченко. Бүгін сіздерге көтеріңкі көңілгі сыйлауға дайынбыз. Экранға жақынырақ отырыңыздар, көрер қызық көп. Олай болса, біз бүгінгі бағдарламаны бастайық. Құрметті көрермен, бүгін 3-ші қазан дүйсенбі. Апта басы көңілді түсін. 3-ші қазанда туған күнін атап өтетін барлық көрермендерді шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті көрермен, сізде жақындарыңызды туған күнімен құттықтап, сәлемдеме жолдай аласыз. Біздің WhatsApp нөміріміз 8-747-900-08-31. Сондықтан біздің эфирді мұқият тамашалап отырыңыздар, жақындарыңызды құттықтағыларыңыз келсе, міндетті түрде бізге хабарласыңыздар. Енді жұмыс аптасы басталды деп айтып жатырмыз. Сіздің көңіл-күйіңіз қалай, демалысыңыз қалай өтті? Инстаграмды қараса, масақатты белсенді болған жоқсыз. Өйткені қолым тимеді. Демалыс керемет өтті, өйткені үйде жөндеу жұмыстарын жасадық. Солын барлығын бітіріп, көңіл-күйім керемет болды. Енді жөндеу жұмыстары да біраз уақыт талады ғой. Кәдімгідей отырып демалдыңыз ба, енді жатып, білмеймін, сыртқа шығып. Мен үшін үйіме жасалған жөндеу жұмыстары демалыс, Аня. Сіздей жігіт жоғау сондай нәрсені демалыс. Әрине, әке-шешеңе көмектесіп жөндеу жұмыстарын жасаған, ол да бір демалыс. Жоқ, айтып отырғаныңыздың барлығы дұрыс, үйіңізде тек қана жақсы жаңалық болсын деп айтқым келеді. Ал мен мынаны айтқым келеді. Айта қойыңыз. Мен сізді сағындым. Соны айтпақшы мен, эфир басталған кезде айтсам бекен, айтпасам бекен деп. Өткен аптада қарасам, екінші жұппен отырсыз, кішкене қызғанып қалдым да? Я, мен оны сездім. Қызғанбаңыз, сіздің орныңыз мен үшін ерекше. Ой, рахмет. Осында енді жағымды жаңалықтарымыз көп болсын деп айтқымыз келеді. Жалпы елімізде демалыста бірнеше қызық жаңалық болды, соларға шолу жасап өтсек. Рим папасы Франциск Қазақстан туралы пікірін айтты. Ватикандағы әуелі Петр алаңында мыңдаған адамның алдында Рим папасы Қазақстанды 100 мыңнан аса этникалық топ тату тәтті өмір сүруде. Бұл елде бірнеше діндер көшбасшыларының съезі өтеді. Бұл мемлекет ядролық қарудан да бас тартып, энергетикалық және экологиялық саясатты сәтті жүргізіп келеді деп, кәдімгідей біздің Қазақстанды мақтапты. Иә, мұндай адамнан жақсы сөз естідім. Өзі үлкен абырой деп ойлаймын. Ал Польша азаматы Қазақстан президенттігіне үміткер ретінде тіркелгісі келген. Алайда орталық сайлау комитеті өзге елдің азаматы президенттікке үміткер бола алмайтынын атап өтіп, заң талаптарын түсіндірді. Иә, бұл өте бір қызық жаңалық болды. Шын мәнінде өзге елде тұрып, Қазақстанда қашықтықтан президент болғысы келгеніне қарағанда, біздің ел туралы біраз жақсы сөз естіген секілді. Иә, ол да мүмкін. Енді шетелдік азаматты ешкім танымағандықтан халы оған дауыс бермеуі де мүмкін ғой. Иә, бірақ енді қызық не де болса, соңғы жаңалықтарды қарайтын болсақ, менің естуім бойынша 40 жастан кейін ғана үміткерлер қабылданады деп естіген болатынбыз. Сіздің жасыңыз келе қойған жоқ па? Жоқ әлі. Сізді сайлармыз 31-ші арнаның атынан. Жоқ, оған әлі ерте деп ойлаймын. Иә, жалпы бізде жаңалықтар өте көп, сол себепті экраннан алыс кетпеңіздер. Бізде қонақтарым да болады әдеттегідей. Жаңа айтып өткендей, туған күн иелерінде құттықтағыларыңыз келсе, хабарласуды ұмытпаңыздар. Айтпақшы, білесіз ғой, мен негізі спортпен өте шұғылданғанды жақсы көремін. Күнделікті, әне, көрдіңіз бе, сізді көргеннен сырғам түсіп қалды. Сізді көріп, кәдімгідей болып қалдым ғой. Енді мен жақын жерде тұрамын, десе де автокөлікпен келемін. Негізінде күнделікті жаяу жүргенді ұнатамын. Сіз ше? Мен де жаяу жүргенде өте қатты ұнатамын. Мен де тіпті міне сағатымда да санап тұрады. Күніне 10 мыңның ар жақ бер жағында. Керемет. 10 мың, яғни не қадам. Сол дұрыс деп ойлайсыз? Иә, менің ойымша естуім бар. Негізінде 10 мыңға жуық ол өте жақсы деген пікір естігем. Иә, дұрыс айтасыз, күніне адам баласы 10 мың қадам жасау керек. Ол туралы да біздің әріптесіміз арнайы сюжет түсіріп келген болатын. Иә, бірге көрсек. Олай болса, сюжет тамашалайық. Тамашалайық.
Жаяу жүрі бұл шығеттердің бабында болып, жүрек қан тамырларының жақсы жұмыс істеуіне әсер етеді. Ел арасында адам тәулігіне 10 мың адам жүруі керек деп саналады. Бұл шын ба? Әлде түрік пе? Бұл меже 20-шы ғасырда пайда болған. Аталмыш норманы қадам өлшейтін құрылғыны жасаушылар бекітіпті. Содан бері бұл көрсеткіш өзгермеген. Бірақ оның ғылыми негізі жоқ. Е, адам баласының күнделікті көп мөлшерде жаяу жүргені дұрыс. Бірақ ол нақты 10 мың қадам болуы тиіс емес. 1960-шы жылдары Жапонияда адамның қадамын санайтын құрылғылар пайда болды. Олардың аудармасы 10 мың қадамды санаушы деген мағынаны білдірді. Бірақ ешқандай зерттеу нақты 10 мың қадам болуы тиіс дегенді білдірмейді. Себебі ол әр адамның жынысы мен жасына байланысты. Жаяу жүру өзіңізді бір қалыпты ұстаудың қарапайым жолы. Кейбір спорттың түрі адамдарға кері әсерін тигізсе, жаяу жүрудің ешқандай зияны жоқ. Керісінше, оның адам денсаулығына пайдалы тұстары өте көп. Әрине, жаяу жүрудің пайдасы көп. Ол сіздің салмағыңызды бір қалыпты ұстауға көмектеседі, қаныңыздағы қант мөлшерін реттейді, көңіл күйіңізді көтеріп, есте сақтау қабілетіңізді арттырады. Сондай-ақ, жаяу жүру тегін әрі пайдалы. Ол үшін тек ыңғайлы аяқ киім мен ынта болса болды. Соңғы жылдары адамдар аз қозғалады. Ресми дерек бойынша әлемде қимылдың жоқтығынан зардап шегетіндер саны жылдан жылға артып келеді. Сіздер бүгін қанша қадам жүрдіңіздер, Шак? 6778. Можешь показать на камеру? 9500. 5500. Ну, я в день вообще стараюсь делать по 11 тысяч шагов. Можете показать, у вас есть приложение? Нет. Нет? Я, в принципе, спортом занимаюсь, я знаю, сколько я хожу, все дела. А за сегодня сколько шагов примерно? Ну, сейчас уже где-то, ну, я сегодня целый день 6 тысяч шагов уже сделал. 2158, 2159, 2160. Дәл қазіргі уақытқа дейін мен 2160 қадам жасадым. Ал сіз ше? Қанша қадам жүргенің емес, қайда, қалай жүргенің маңызды екен дегенмен жүру де спорттың бір түрі. Құрметті көрермен, ал сіз күніне қанша қадам жүресіз және пайдасы қандай, дәл осы тақырыпты бірге талқылайық. Иә, өйткені студиямыздың байланыс нөмірі 312-1020, қала коды 727. Біз асқа күтеміз. Спорт демекші, біз бүгін студияда фитнес туралы сөйлесеміз. Осы мақсатта фитнес жаттықтырушысы Әсел Байдаулетовнаны арнайы шақырдық. Әсел ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Қайырлы таң, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Жақсы. Біздің студияға жаяу келдіңіз ба? Алыс тұрасыз ба? Жақын тұрамын, бірақ таксимен. Жақта енді жаяу жүрудің пайдасы туралы айтып жатырмыз ғой. Біздің әріптестерде өте керемет сюжет әзірлеп көрген болатын. Бірақ көбісі айтып жатады, жаңа сіз де айттыңыз ғой, 10 мың қадам жасау керек, 10 мың қадам жасау керек деп. Бірақ кәдімгідей ресми түрде ондай ақпарат жоқ. Көбісі айтады, ол кәдімгі маркетинговый ход деп айтып жатады ғой. Нақты бір сағаттарды сату, мысалы менің қолымда да сондай нәрсе бар, сіздің де қолыңызда ондай нәрсе бар. Расында да ол керек дүние ма, жоқ әлде ойдан табылған нәрсе? Әрине, ол адам негізі ең бастысы таза ауада жүгірмесе де жүру керек міндетті түрде. Ол қан айналымды жақсартады, жаңағы адамның денсаулығына өте пайдалы. Ал біз алданып қалған адамдарымыз ба сонда? Соны айтыңызшы, маркетингі ход бойынша 10 мың деп шығарып қойған екен, осы сағаттардың шығарушылары, өндірушілері. Бірақ дегенмен де менің ойымша, Аня, қанша дегенмен енді өтірік айтса да олардың, бірақ дегенмен пайдасы бар ғой. Иә. Солай ма? Әрине, пайдасы өте көп. Негізі таңертең міндетті түрде бір сағат таза ауада жүрген ол денсаулыққа өте пайдалы. Біз негізі эфирге сағат 6-та келеміз ғой. Иә. Сіз сағат 4-те тұрыңыз келесі жолы. 5-ке дейін кішкене жүріп келіңіз таза ауада. Одан кейін эфирге келесіз. Осының өзі қиын, айналайын, сондықтан уақытыңызды сол бойы қалдыра берейікші. Енді таза ауада жүру деген нәрсе бар, спортпен шұғылдану деген нәрсе бар. Сіз өзіңіздің құралдарыңызды ала келіпсіз. Иә. Бүгін резинкілер туралы сөйлесетін боламыз. Негізі мен спортзалға барған кезде менің тренерім де айтады, көп жағдайларда сол дүниелерді қолдану керек деп. Пайдасы қандай әсіресе қыз балаларға?
Бұл фитнес-резинкалардың бір ерекшелігі, ол жаңағы тренажерный залдағы жаңағы жаттығу жасайтын барлық темір, гантель, штангалардың барлығын алмастырады. Яғни ол 3-5 килограммнан 23-25 килограммға дейінгі ауырлықты алмастырады. Және де ең бастысы ол қауіпсіз. Мысалы, қыз балаларға гантельді құлатып алу өзінің жаттығу жасағында ережесі бар ғой. Сол ережесін сақтамасаң, денсаулығыңа кішкене қаупі бар. Ал бұл резинкалармен ешқандай жаңағы денсаулыққа зиян келтірмей, үйде жаңағы балалар, 2-3 жастағы балалар, қыз-келіншектер үйде уақытын үнемдеп, тура сол тренажердағы результатты ала алады. Ал үзіліп қалса ше? Мен талай видеоларды көргем. Маған беріңізші көрейін. Мен негізі білем ғой, менің естуім бар, хабарым. Бірнешеуін беріңіз. Сіз айтпаңыз, мына кісіден сұрап көргім келіп тұр ғой. Не үшін екенін мен білмеймін сол. Міне қараңыз. Көрсетіңізші маған. Бұл кісі енді мықты маман болғаннан кейін қазір барлығын түсіндіреді. Десе де сізден сұрағым келеді. Міне қараңыз, мынау сарысы. Көріңізші. Және мысалы мына қарамен екеуінің айырмашылығы қандай деп ойлайсыз? Және қандай жаттығу жасауға болады деп ойлайсыз? Мен әріптесімді кішкене ояту мақсатында сөйлесіп алайын деген ғой. Мынау кішкене жеңіл екен. О, міне, мынау көрініп тұр, кішкене ауырлау болады. Өйткені материал тығыздау. Мен соны білмейді деп ойлап отыр ғой, әне. Айбай, ақырын. Мен оны үсіп қоямын қазір, Әсет? Жоқ. Мен үсіп қоямын қазір. Мен қазір үсіп қоямын мынаны. Сағындым деп, өлтірейін деп тұрған бірақ. Енсізбек, тиіспесем тұра алмаймын. Аптаның ортасында. Я, мынаның салмағы ауыр, оны түсінікті болды. Өйткені бұл жерде 50 лб деп жазып қойған екен. Айтпашы, мына жерде жазуларды бар екен. Нені білдіреді? Салмақты, салмақты алмастыратын. 10 лб. Яғни бұл не, 10 лб дегеніміз? 10 килограмм. Килограмм, а? Дұрыс. Мынау 50 килограм кеудеге, бөксеге, аяққа. Мен негізі спортзалға барған кезде мына жерге тағып қойып, бүйтіп жүргізіп қоятын. Былай ғой сонда. Былай енді мынау кішкене аз болатын сияқты ғой. Мінекей, сіз айтып жатқаныңыз мынау ма? Дұрыстап тақсаңыз. Қалай жүру керек? Мен шыны керек бұндаймен жасамаймыз ғой енді. Кішкене отырыңыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Алты. Жоқ, дұрыс қойынды осылай. Жоқ, мен тақпайын бұл. Мен осылай жасалынатын бұл. Әрі түріңіз кішкене. Ал, сіз менің фитнес тренерім болыңыз. Жоқ, қазір маған көрсетеді ғой. Келіңізші сіз. Қандай жаттығуларды сайламыз? Мен білетін жаттығу, мен мына жерге тағып, бүйтіп жүргізіп қояды, бүйтіп. Я, дұрыс. Енді сол нәрсеге дұрыс жасау ережелері бар. Яғни бірінші кез келген жаттығулар бірінші разминкада басталады. Яғни денемізді, бұлшықеттерімізді созылуға дайындалып алуымыз керек. Одан кейінгі кардио. Ол яғни біздің бойымыздағы қан айналымын тездету. Яғни бюрпи жасауға болады. 20-30 адамның. Спорттық дәрежесі. Жаңағы денені қыздыру дегенді не істемей, бірден жаттығуға көрсетсек болады. Онда кішкене негізі болады, қазір көрсете аламын. Негізі жаңағы комплекс жасаған кезде оны міндетті түрде жасау керек. Одан кейін үшінші силовой тренировкаға кірсеміз, яғни осы резинкалар арқылы жасаймыз. Яғни ең бірінші аяғымыз кеуде тұсында тұрады, ал бастапқы қалып адам. Тік тұрмай жасап көріңізші сізде. Сізші. Кішкене жеңілірегін алсаңызшы. Күлгінті алсаңыз болады. Қазір деген эфир аяқталғанға дейін қазір шаршап кетесіз қой. Мен ойлап жатыр. Ойламағанда енді. Сіз кісіяқты жеңілін алдым. Яғни ең бірінші бұл фитнес резинкалар бүкіл бұлшықет жұмыс жасайды. Ең басты қағида бұл жерде ешқашан резинканы бос ұстамау керек. Міндетті түрде кеуде тартылып тұру керек. Осыдан бастап, ішіңізді тартып, бастап қалыпта. Сосын екі шетке тартамыз. Ең сосын жаңағы қайтадан жүреміз. Негізі осы қайта жүрген кезде ақырын жүреміз. Осы кезде барлық бұлшықет жұмыс жасайды жаңағы. Тартқан кезіміз, жүрген кезде бұлшықеттер жұмыс жасайды.
үш, сөйтіп, бір минут, әр жаттығы арасы бір минут, 20 реттен, үш рет жасаймыз. Сол кезден барлық бұлшыға жұмыс жасайды. 5-6. Және де, жаңаға тарт. Я мен сездім, міне, қолдарым мына жерлері. Жіберген кезде күшейіп тұр. Және де, өтірік айтып жатқан жоқ екен. Қыздардың көбінесе сұрайтыны, толған кезде қолдары толып кетеді. Аха, десең. Сол үшін бицепс, трицепстарға жұмыс жасаған кезде, бірінші трицепс. Кеуде тұсына қолымызды қоямыз. Екінші қолымызды жаңағы төмен қарай түсіреміз. Толықта жібермей. Жіберген кезде. Мен осындай фитнес резинкелермен қолға жаттығы жасап көрмеппін. Кәмінде сезіледі екен. Особенно жіберген кезде, әселет тұрс. Сіздік қанша? Менкі 20. Менкі 15. Бәсе, да, тез-тез. Я деп тұрды. Және де ең бастысы бұл жаттығылар жасаған кезде, миымызбен жаңағы бұл шық етке назарымыз салып, сигналымыз деген фокус сол бұл шық етте болады. Сол кезде біз жақсы сезінеміз бұл шық етіміздің жұмыс істеп жатқан. Аяқтың жаттығыларына көшсек қалай болады? Аяқтың. Көбінесе қыздарда сұраныз, жаңағы аяқтың арықтату. Аяғымыз қайтыңыз. Мен сізден алмастырсам болады, мен сізден алмастырсам болады. Жоқ, мен қарап тұрмын сіздерге. Маған кейіп шешкен ыңғайсыздау болып тұр ғой. Сіздер жасап көрсете беріңіздер. Аня, біледі оның бәрін? Фитнес жатып тұршысы бар. Міне, жаңағы бастап қалып. Серппе сияқты тұрамыз. Анан дұрыстап алыңызшы, бақтер. Іште кетпейді ол? Іштеміз, аяқтың ұшынан алдыға кетпейді, алдыда корпуста тұрады. Шетемізді, мұна енді бөкседе бір көрсет кетейін. Төмен қарай орындыққа отырғандай отырамыз. Содан кейін тұрамыз тұрғанда толықта емес, бастап қалыпқа келеміз. 2, 3, Әзелхан, кішкене қинап жіберіңізші мен бақтың. 5. Кішкене күрделі жаттығы беріңізші. 6. Қыздың жаттығыларын неге мен жасап отырым деп. Сізге не бүксе керегіміз? Бүксе не керегі берем маған? Қалай шалбар кегенде әдем тұру керегіміз па? Неге осы ері адамдар тек қана қолды ойлы? Енді жаңағы бір қадам, екінші қадам аяқты жоғары көтереміз. Бір қадам, екі қадам аяқты жоғары көтереміз. Сізге негізі. Мен барғанда просто бұндай жаттығылар жасамайым. Шақ. Өзіңіз ғой жаңа кірскен, мен барам, мен көрсетемін. Сізге жаңағы қараны бере-беру керек дұрысынан негізі. Сіздің жаңағы спортпен шұғылдан жүргеннен кейін, сіздің өрігін енді сол қара. Бәсе сол шек, мен қайдан білейін. Рахмет, Әсел, таңертең бізге осындай жаттығыларды көрсеткеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта осылай таңертең жаттығып тұрамыз деген ойдамын. Ал құрметті көрермен, бізде шағын, біздің сүйікті жарнамамыз. Доброе утро, дорогие друзья! В эфире программа «Таң сары» и в ближайшие полтора часа нас ждет много чего интересного, так что оставайтесь с нами. Да, мы любим делиться хорошими новостями, а за выходные их накопилось немало. Давайте делать акцент на позитивных новостях. Да, казахстанские гимнасты завоевали золотую и серебряную медали на этапе Кубка мирового вызова в Венгрии. Поздравляем! Поздравляем! Нариман Курбанов стал лучшим в упражнениях на коне, а Милат Карими завоевал серебро в вольных упражнениях. Мы от всей души поздравляем наших чемпионов. Мы, правда, очень гордимся. Еще два золота принесли соотечественники и на четвертых всемирных играх кочевников, которые прошли в Турции. Золото взяли борец Марат Нигматуллаев и команда по кукпару. Кстати, в этом году наша национальная игра кукпар впервые вошла в программу всемирных игр кочевников. Я этому очень рад. А еще Казахстан предложил принять у себя 5-е игры. Пока это решение еще не принято, но вполне может быть, что в следующем году наследники кочевых народов соберутся и в нашей стране. Да, было бы здорово. Вообще, казахстанские спортсмены в последнее время радуют. И мы должны оказать им свою поддержку. Но помимо спортивных мероприятий, за выходные прошло немало культурных. Да, на одном из таких событий побывали и наши коллеги. Предлагаем узнать, как прошел концерт Би-2, билеты на который мы разыгрывали всю прошлую неделю. В
Казахстане начался концертный бум. Столичные алматинские площадки каждые выходные собирают зрителей на очередное шоу. Не успели мы потанцевать под А-студио, проводить международных фанатов Димаша и зажечь с Бастой, как сразу в двух городах концерты дала легендарная группа Би-2. 1 октября группа выступила в Алматы со своей самой красивой программой «Би-2» с симфоническим оркестром. Би-2 – одна из самых успешных и популярных независимых рок-групп России. Каждый год команда дает концерты по всему миру. На этот раз выбор пал на солнечный город Алматы. Концерт необычен тем, что сопровождался целым симфоническим оркестром. Нет, сегодня в программе будут разные песни, будет много очень старых песен. Будут относительно новые, будет совсем свежих, не будет, колыбельные не будет. Мы еще не успели сделать аранжировку на нее. Потому что наш аранжировщик живет в Лос-Анджелесе, он работает с Хансом Циммером, и пока он делает аранжировку, это занимает месяц-другой. Он работает на стройке с Хансом Циммером. Ну, из таких новостей мы фактически закончили альбом, остался вот там, сейчас мастеринг сделать, и я думаю, что где-то в ноябре. В середине ноября ждите новую пластинку, конечно, все наши музыканты здесь. Плюс у нас еще музыканты прилетели, которые в оркестре играют. У нас две суперзвезды в этом оркестре. Это бас-гитарист Петя Дольский, известный бас-гитарист, и лучший клавишник по версии журнала Keyboard Player Европы Глеб Калядин. Самый такой вопрос для алматинцев. Где более теплая публика? Все-таки в Астане или в Алматы? Ну, это некорректный вопрос. Да, некорректный вопрос. Да. Итак, ребятки, нам... Конечно, в Алмате. Да. На концерте, кажется, собрались все. Даже самые юные поклонники подпевали хиты группы. Мы их понимаем. Всем было тяжело устоять перед песней «Депрессия». Мы приняли решение, мы вернемся в ваш замечательный город 12 ноября и сыграем в этой же арене программу «Best of». Так что увидимся 12 ноября. Алматинцев, которые не успели побывать на этом концерте, группа приглашает увидеться вновь совсем скоро. Тогда же они обещают порадовать поклонников новыми композициями. Концерт қызық өткен сияқты. Таңсәрде билет ұтып алған көрермен уақытты жақсы өткізді деп сенеміз. Бақсер, театрға бармадық қойып бақшы? Репертуар келген жоқ қой әлі. Осы қазан айында болады. Айтасыз ба, жалпы ұмытқан жоқсыз ғой? Жоқ, ұмытқан жоқ. Мен Би-2 концертіне өте қатты барым келіп еді, бірақ өкінішке қарай біз сол билеттердің барлығын көрермендерге ойнаттық. Енді алдағы уақытта тағы да концерттер болады деген сенімдеміз. Сіз мені театрға, мен сізді концертке шақырайын. Оп, болды, келістік. Келістік қой, жақсы. Ал бүгін әлемде балағат сөздерді айтпайтын күн аталып өтеді екен. Жалпы балағат сөздер біздің санамызға, тіпті ДНК-ға да әсер етеді екен. Сол рас па, жоқ па, осыны білу үшін студияға арнайы маманды шақырдық. Сәлеметсіз. Ендеше таныс болыңыздар, Таңсәрінің төрінде психолог Көркем Консерова. Сәлеметсіздер. Қайырлы таң. Қалайсыз? Сондай күн бар екен, естідіңіз бе, бақтер? Мен естімеппін өз басым. Сіз ше, көркем? Шынымды айтсам, мен де естімеппін, кеше ғана естідім. Кеше ғана. Осындай негізі әлемде біз білмейтін, аталып өтетін күндер өте көп екен. Жаңа біздің әріптестеріміз ақпарат бере кеткен болатын. Біздің ДНК-ға да әсер етеді екен, балағат сөздерді айтатын болсақ. Сол қаншалықты рас, психологиялық тұрғысынан қарайтын болсақ. Негізі рас, бұл осындай күннің барына мен шынымды айтсам қуанып тұрмын, себебі бұл өте маңызды. Көп адамдар мән бере бермейтін жайттар. ДНК-ға әсер етеді деген, яғни көптеген ғалымдар жылдар бойы әртүрлі елде осындай тәжірибелер жасаған болатын. Тәжірибе жасағанда сөздің қаншалықты молекулярлық тұрғыда адамға әсер ететінін анықтаған. Яғни, мысалы, естеріңізде болса, жапониялық ғалым, аты есімде жоқ, ол кісі суға эксперимент жасаған, тәжірибе жасаған кезде, яғни судың құрамының сөзге қалай бұзылатыны, яғни сөздің қалай әсер ететіні. Білесіздер ғой, яғни бір стакан суға тек жақсы сөздер айтқан, екінші сөзге жаңа балағат сөздер айтқан кезде, яғни бір жерден, бір құдықтан алған судың структурасының өзгергенін байқаған. Сол сияқты біздің енді адам өзі 80% судан тұрады ғой. Сондықтан оның адамға да қандай әсер бар екенін содан білуге болады. Жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой. Сондықтан да жақсы сөз сөйлеу керек екен. Яғни оның энергиясы бар сөздің. Әрине.
ол мысалға балағат сөз, яғни бізге жаман энергия бере ме, ол сөйлеген адамға әлде біреуге айтылған сөзде оған да әсер ете ме? Адамның өзіне де әсер етеді, айтқан адамның өзіне. Яғни ол ішкі әрбір айтылған сөз ол эмоция тудырады. Мысалы, ой туады, одан эмоция туады, эмоциядан әрине бізде сезім туындайды. Ол сезімдер егер негативті тұрғыда болатын болса, ол біздің бүкіл ағзамызға әсер етеді. Яғни ол шықпай қалған эмоциялар ғой, яғни ол балаға сөзді неліктен айтады. Ол стресс болған кезде адамда жаңағы біз сосудпыз ғой, яғни бүкіл эмоция, негативті, позитивті эмоцияларын бәрін қабылдаған кезде әрине оны шығару керек. Сол кезде осындай адам экологиялық тұрғыда дұрыс шығара алмағандықтан осындай балағат сөз арқылы іштегі жаман негативті эмоцияларды шығарады. Сол кезде, яғни ол оны естіген адамдарға сізге қатысты айтпаса да, сырттан басқа жерден естісеңізде сізге ол әсер етуі мүмкін. Яғни ол үлкен бір мықты энергия деп айтсақ болады. Жаңа енді сіздер эксперимент туралы айтып жатсыздар ғой. Мен жақында ғана шетелде тағы да бір сондай бір керемет эксперимент өткізген болатын. Бұл жолы суға емес, өсімдікке. Өсімдікке сөйлеген кезде де студенттерге айтқан екен, күнделікті осы бір тұрған гүлге жақсы сөз айтасыздар, екінші тұрған гүлге балағат сөздерді айтасыздар. Екінші гүл өспей қалыпты. Көрдіңіздер ма? Дәл сол сияқты ғой, жаңа сол сияқты болып тұр ғой. Енді жаңа бір әсері бар сөздің деп айтып жатсыздар ғой. Енді біз қоғамда өмір сүріп жатырмыз, айналамыздағы түрлі адамдар бар, теледидар көреміз деген сияқты. Сізге сұрақ қойғым келеді, Бақтияр, сіз енді кино саласында жүрген мамансыз ғой. Сізге бір роль берілген кезде арасында балағатты сөздер жазылған сондай бір сценарийлер нелеріңіз болды ма, сөздеріңіз болды ма? Сол кезде қайтесіз? Болды, әрине болды. Ол жерде енді сен маған балағат сөздер ұнамайды деп одан отказ жасамайсың ғой. Себебі сенің мамандығың бұл актерлық. Ол жерде сол нәрсе қажет болып тұр ма, балағат сөз немесе тағы басқа нәрсе. Яғни сен оны айту керексің. Өйткені сол арқылы автордың, режиссердің жеткізер ойы бар. Сондықтан да оған қарсы қалмайсың. Енді осы тұрғыдан сізге сұрақ. Енді жаңа Бақтияр айтып жатыр ғой, айтуға міндеттіміз, роліміз сондай деп. Бірақ теледидарды балалар қарайды, кішкене жасөспірімдер қарайды, қайталайды деген сияқты. Соның алдын алу үшін не істеу керек? Мүлдем көрсетпеу керек па балаларға? Ата-аналарға қандай кеңес бересіз? Бәрібір соны көріп, естіп, қайталап жүреді ғой, далада жүрсе де, мектепте жүрсе де. Ол енді ата-аналардың несінде құзыретіндегі нәрсе сияқты. Негізі вербалды және не вербалды емес түрде бізде қарым қатынас болады. Балалар негізі ата-ананы сканировать етеді, былайша айтқан кезде. Қайталайды. Сканировать еткен кезде не істегенін, айтқанын, сөздерін бәрін қайталайды. Яғни егер біз боқтық сөзді көп айтатын адамды көрсек, мүмкін ол ата-анасының бір әрекеттерін қайталап жүрген шығар. Ол жерде тек қана ата-ана емес, ортада әсер етеді. Яғни баланың қандай ортада, қандай теледидардан қандай бағдарламалар көреді, интернет бар қазір, әртүрлі сөздер неше түрлі айтып жатады, соның бәрі балаға әсер етеді. Сондықтан оның бәрін шегерген дұрыс деп ойлаймын негізі. Әрбір ата-ана саналы түрде өзінің әрбір істеген әрекетін, яғни әрбір айтқан сөздерін ойланып айтып, осы балама не беріп жатырмын, дұрыс нәрсе істеп жатырмын ба деген саналы түрде ойлайтын болса, яғни ол жерде балаға үлкен бір тәрбие береді десем болады. Жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой, ДНК деп. Яғни ол біздің ғалымдардың тәжірибе жасау арқылы, ол өсімдіктерге ғана емес, адамдарға да жасаған ғой тәжірибе. Сол кезде ол адамның генін бұзады, яғни бүкіл халықтың адамның дамуына әсер етеді деген. Яғни генетикалық тұрғыда мутация болуы да мүмкін. Өсімдіктерге тәжірибе жасаған кезде ол өсімдіктер тек өспей қалған жоқ, ал өсіп шыққан өсімдіктер, олар жаңағы мутант өсімдіктер болып өскен. Бұл енді жаман әдеттен қалай арылуға болады мәселені? Қандай, білмеймін енді, ата-аналардың қолынан келмесе. Жоқ, мысалы болады ғой, бір үлгілі отбасы, жақсы бала шағасына тәрбие беріп жатыр. Бірақ балалардың жаңағы ойнап жүрген ортасы мүлдем басқа. Сол жақтан көреді, сол жақтан естейді, қайтадан үйге келіп, соны қайталайды. Не істеу керек? Ең бірінші, мен кеңес беремін, ортаны ауыстыру керек. Баланың қандай ортада жүргенін ата-ана өзі біліп, бақылап жүру керек. Яғни ортаны ауыстыру керек, одан кейін баламен әрқашан сұхбат жасау керек. Айтады ғой, баланы тәрбиелеме, бірінші өзіңді тәрбиеле деп. Сондықтан өзіңіздің айтқан сөздеріңізді бақылап жүретін болсаңыз, өзіңізбен жұмыс жасайтын болсаңыз, әрине ол балаға да
Я без балага сөздөн балага кетип калдык. Жалпы балага сөздө көбүнө үлкен кишилер пайдаланат го. Ал сол үлкен азаматтар сол балага сөздөн калай арылууга болот? Ягъни айтпау үчүн кандай да бир адис тасилдери бар ма? Ең бірінші, ол кісі өзі соны мойындау керек. Өзінің балаға сөзді айтып жүргендігін, көп айтатындығын мойындаған кезде, яғни онымен жұмыс істеуге болады деген сөз. Адам, яғни ересек болғаннан кейін, біз өзімізді бақылап үйренуіміз керек қой. Яғни әрбір айтқан сөзімізді, ол неге алып келетіндігін түсінетін болсақ, онымен жұмыс істеуге болады. Егер техникаларға келетін болсақ, мүмкін өзіңізге шегеру қоюға болады. Мысалы, мен бүгін ешқандай балаға сөз айтпаймын. Егер айтатын болсам, жаңағы копилка жасап қоюға да болады, соған ақша салам деп, үлкен қомақты сумады. Яғни адам өзінің әрекетін жақсы әрекеттерге ауыстыруға тырысуға болады. Енді балаға сөздер, боқтық сөздер деп айтып жатырмыз. Ол сізде айтып жатырсыз, үлкен кісілер, ерлер көбінесе, эмоцияны шығару мақсатында. Енді жігіттермен тұрған кезде өзара бір әңгімелеріңіз болады ғой сіздердің. Сол кезде мысалы, өз-өзін ұстап қалу, немесе эмоциясын басқаша жеткізуге қандай тағы да әдіс тәсілдер бар? Немесе өзінің эмоциясын мысалы, эмоцияны қалай дұрыс шығару керек дейсіз ғой, иә? Біріншіден спорт, яғни ол агрессия, күнделікті бізге жиналатын әртүрлі стресстік ситуациялар болғандықтан оны шығарып үйрену керек, яғни ол спорт, немесе массаж, я өзіне адамға өзіне қандай жағдай өзіне ыңғайлы, сол нені таңдап алуға болады. Менің ойымша, біз өте пайдалы ақпараттарды айтып жатырмыз қазір. Неге? Себебі бұл нәрсені көбісі ойлана бермейді менің ойымша. Яғни, сіз айтқандай, не вербалды, яғни адам не айтып жатқанын, яғни ішінден жаман сөз, жаман энергия шығып жатқанын адам білмей жатып, соны айта береді менің ойымша. Ал біз, құрметті көрермендер, солай жасамау керектігін сіздерге айтып жатырмыз. Иә, енді жаңа ерлер деп айтып жатырмыз ғой, мен студенттермен жұмыс жасаймын, кейде кетіп бара жатқан кезде естіп жатасың. Мүмкін өзінің, қалай айтсам болады, бой жетіп қалғанын, немесе бір ортада өзінің бір статусы бар екендігін көрсеткісі келетін шығар, иә? Бірақ енді қандай да жағдай болмасын, шетелде болсын, біздің мемлекетте болсын, біздің қарапайым қазақтың қыздарына, жалпы қыз баласына балағат сөз айту, боқтық сөз айту мүлдем жараспайды. Иә, дұрыс айтасыз. Сондықтан енді қыздар, сіздерге айтарым, мен мына жақта бақтияр ер азаматтар жағын ойлап жатса, мен қыздар қауымын ойлап жатырмын. Кішкене дұрыс сөйлей білейік, ертең Алла қаласа болашақ келін боласыздар, ана боласыздар, сондықтан өздеріңіздің басты қателіктеріңізді өздеріңіз түзетуге тырысыңыздар. Дұрыс айттым ғой, иә? Дұрыс. Көркем, сізге көп-көп рахмет, өте пайдалы ақпараттар айтылды. Келесі кезекте енді тағы да осындай пайдалы ақпараттармен сізбен сұхбаттасамыз деп ойлаймын. Рахмет. Иә, техникаларыңызды тағы да алып келіп, бізге осы жерге, бізге үйретіп, көрермендерге көрсетсеңіз, біз тек қана қуанамыз. Күніңіз сәтті өтсін, келгеніңізге рахмет. Ал біз шағын жарнамадан кейін жалғастырамыз, бізбен бірге болыңыздар. Қатарымызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Эфирді одан әрі қарай жалғастырамыз. Бақтияр, тоңған жоқсыз ба? Күн суып кетті. Мен үстімде пиджак, сондықтан жоқ, тоңған жоқпын. Жоқ, ол студияда ғой, ал сыртта. Сыртта, иә, күн суыды. Құрметті достар, сондықтан қалың киініп жүріңіздер. Иә, егер де далаға шығатын болсаңыздар, міндетті түрде жылы киімдеріңізді алып шығыңыздар. Қажет болып қалар. Кім білер, енді күн жағынан ауа райы қалай боларын. Бірақ біздің студияда атмосфера жылы, ең бастысы. Себебі біздің бүгін эфирге келетін қонақтарымыз өте көп. Солардың бірі қазір грим бөлмесінде мейкап жасап жатыр. Белгілі таролог Лаура ханым. Негізі таролог деген не, қандай мамандық, қандай бағыт екен білесіз бе? Білмейді деп ойлап тұрсыз ба сонда мені? Білсеңіз, естіп көрінші деген. Мен сенбейтін нәрсемен айналысады. Ол, яғни, карта мен балашу дейді ғой біздерде. Дұрыс па? Сіз сенбейсіз ба сонда? Жоқ. Ал алдында бізге бірнеше рет нумеролог келіп, анаңызды есептетіп, кәдімгідей тұрған едіңіз ғой?
Нумеролог енді ол басқаша. Нумеролог ол басқаша. Ол нақты датаға, цифрға байланысты. Ал бұл жерде мен білмеймін, неге байланысты құрылған бұл ғылым дейміз ба? Не нәрсеге негізделген дейсіз ғой. Олай болса қонағымызбен байланысқа шығып көрейік. Кейін біздің студияға келіп, міндетті түрде барлығын айтып көретін болады. Доброе утро! Доброе утро! Как ваше настроение? Замечательно. Вы приводите себя в порядок, а да. Мы вас здесь ждем с нетерпением. Я тоже. Особенно Бахтияр ждет. Он как-то так недоверчиво такой таролог, а я не верю, что это за наука, что это вообще такое. Убедите меня, что это наука, да, или это не наука? Это наука. Это наука, да. То есть, вы должны будете меня сейчас в студии убедить в этом. Да, мы должны будем постараться, потому что не только мы всегда говорим о том, что нумерология – это наука, да, в вашем виде деятельности тоже есть много чего интересного. Поэтому мы вас очень сильно ждем сейчас в студии. Хорошо, договорились? Да. У нас накопилось очень много вопросов к вам. Мы вас ждем. Ал біздің қонағымыз дайын болғанша, біз эфирді жалғастырайық. Және де, әдеттегідей, бүгін біздің студиямызға келетін кішкентай да қонақтарымыз бар екен, көптеген жетістіктерге жеткен осы уақытқа дейін. Оның үстіне талантты қонағымыз біздің студиямызға келіп қалған екен. Олай болса, қарсы алайық. Тоқаш Бокин атындағы мектептің оқушысы Балнұр Шәріпбай. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай, кеңіз ортаға? Қош келдіңіз, қалғалай. Жақсы. Жасыңыз нешеде? 11-де. Нешінші сыныпта оқыңыз? 7-ші сыныпта. Сабаққа бармаңыз ба не? Таң сәрі үшін сабаққа бармауға да болады. Сағат нешеде басталады сабақ? Осы бағдарлама үшін сабағымды қоя тұрдым. Ой, бұй, жаным. Мұғалімнің аты кім? Мұғалімнің Асия. Асия? Асия апай ренжімейді деген ойдамыз. Балнұрға қоятын сұрақтарымыз өте көп. Асия ханымды айтпақшылай, сізге ренжімес үшін өткен мұғалімдер күнімен құттықтасаңыз болады. Асия апай, сізді өткен мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтайым. Көп-көп рахмет. Ал Балнұр келе ғой. Және кешірім сұраймыз. Иә, музыкалық аспабыңызда алай келіпсіз. Сонымен қатар, Аня, көңілі аудардыңыз ба, микрофонын ұстап шығыпты. Қазір бірден бір шығып, бізге бір өнерін көрсететіндей болып тұр. Иә, қандай өнер екенін көрікті. Иә, мен сіздерге дәстүрлі ән орындаймын. Бәрекелді, ал олай болса. Бастайық. Қабыл алыңыздар, халық әні Ағайша. Әй, бәрекелді. Тағы да бір-екі сағат айта тұрса екен. Асия апай ренжімес деген сияқты. Жалпы қолыңызға домбыраны алғаныңызға қанша уақыт болды? Домбыраны қолыма 4 жасымда алдым алғаш рет. 4 жасыңызда неге? Не түрткі болды оған? Өйткені менің ағаларым осылай өнер жолын таңдап домбыра тартатын. Демек үйде барлығы өнерге жақын? Иә. Керемет. Яғни кішкентайынан домбыра ойнағанды көріп өскен баласың ғой, ә? Ал саған өз несімен ұнайды қазір саған осы дәстүрлі өнер, яғни домбырада ән салу? Негізі ол қиын бағыт. Домбыра, егер мен шаршап тұрсам, және шаршап тұрып домбырамен ән айтсам, ол өзіме күш қуат береді. Және өзіне қарай тартады домбыра. Жақсы, яғни жақсы энергия аласың, ә, сол нәрседе? Иә, біз энергия туралы айтып жатырмыз ба бағанадан бері. 4 жасыңыздан бастап домбыраны қолға алған екенсіз, жеткен жетіп
жетістіктеріңіз бар ма? Жалпы байқауға қатысасыз ба? Жоқ әлде жалпы өзіңіз үшін ғана осындай өнермен айналысасыз ба? Байқауларға да қатысам. Қандай? Осы жылы Турциядан бас жүлде алдым. Қандай, керемет, құттықтаймыз. Рахмет. Сонымен қатар сен айтыс өнеріне де қатысың бар екен, иә? Шынымен ба? Айтысқа да қатысасың, иә? Иә. Бәрекелді. Сонда қалай шабыт келеді? Не нәрсе шабыттандырады? Ең бірінші айтыс өнерін күнде-күнде оны қайталай беру керек. Мысалы, осы яқта круж, например, стакан тұр. Сол стаканға өлең шығарып, солай шабытында ашу керек. Бақтиярға өлең шығарып бере аласыз ба қазір? Шабытыңызды ашып тұрса егер де бұл кісі. Жоқ, кружкадан бастай беріңіз. Кружкадан бастай беріңіз. Сосын Аняға көшсеңіз болады. Ой. Апайға арнау болсын. Жоқ, жалпы осындай отырған сәтте суырып салма дейді ғой. Бізде бұланшауы. Не көреді, не байқайды, соған байланысты өлең шумақтарын шығарады. Қазір бар ма ондай мүмкіндік? Е болмаса айтыста айтып жүрген бір өлең шумақтары болса бір жолдар. Өзіңіз білетін жатқа бола ма? Көрейік. Ал. Жалпы, айтыс өнерімен айналысасыз ма болашақта? Болашақта кім болғың келеді? Соны айтшы, бізге сол қызық. Болашақта дәстүрлі әнші. Дәстүрлі әнші, өте керемет таңдау. Біз қазір енді әңгімені жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Балнұрдың тағы да бір керемет өнері бар екен. Бірге тамашалайық, қазір жарнама.
Бәрекелді. Тура біздің бақтиярға қарап, ер деп, ролге беріліп, әнге беріліп. Енді асыл ер болғанын кейін, асыл елге қарап айтатты. Жаны мен айтып жатыр ғой, жаны мен айтып жатыр ғой. Сізге барлық жақсылықты тілейміз, көптеген жетістіктеріңіз болай берсін, арманыңыз орындалсын, сабағыңызды ең бастысы жақсы оқыңыз. Апайыңызға сәлем айта барыңыз, жарай ма? Көп-көп рахмет, талабыңызға нұр жаусын. Ал олай болса, дорогие друзья, біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Біз сені шығарып салайық, бара ғой. Рахмет, рахмет келгеніңе. Ал, эфирді жалғастырайық. Мы продолжаем нашу передачу, дорогие дамы и господа. Да, как будто у нас какой-то розыгрыш будет сейчас. Не будет у нас розыгрыша, у нас будет просто замечательный гость, дабы, Бахтияр, развеять все твои сомнения. Ну да, итак, мы... Приглашаем в нашу студию таролога Лаура Дарменова. Доброе утро. Какая красивая девушка. Доброе утро. Доброе утро. Проходите, вас пожалуйста. Еще несколько? Присаживайтесь. Да. Вас несколько? Шучу, шучу. Здравствуйте. Присаживайтесь. Я уже была, собралась. Я вижу издалека, Лаура такая красивая идет. Думаю, ну все, сейчас буду сидеть и дергать Бахтияра. Не смотри так, не смотри. А вот смотрю, девушка у нас в положении. Очень рада вас приветствовать. Я тоже очень. Легко ли было встать рано утром ради нас? Все-таки в таком положении хочется поспать, наверное. Нет, я жаворонок, да. И я стараюсь в первую половину дня как раз-таки работать. Я до сих пор консультирую активно. Вот, и до обеда стараюсь все свои консультации проводить. И по таро, по нумерологии, по матрице, в общем. О, то есть вы во всех направлениях ас, да, получается. Ну это же эзотерика, да. То есть и я стараюсь, как говорится, все инструменты использовать для того, чтобы раскрыть человека полностью. Вот у нас сидит один человек неверующий, так скептически относится ко всему. Я привыкла. Да, к нумерологии он такой еще, ну там же цифры, там же дата рождения. Вот именно. Я и нумеролог тоже, но таро, я вам хочу так сказать, не имеет никакого отношения к гаданию. Таро – это работа с собственным подсознанием клиента, человека. То есть у нас даже есть вот книга знаменитая Джон Кеха «Подсознание может все». Да, я читала это. Ну, тем более, если вы про это читали. На самом деле наша психика так устроена, что наше подсознание уже знает готовые ответы, готовые алгоритмы действий на основании наших паттернов поведения. То есть это называется реактивная реакция, да? Да. И карты Таро – это такой инструмент, который позволяет выхватить именно то, что у вас в подкорке находится, в подсознании. То есть таролог, он не видит какие-то 3D-картинки, что вот с человеком будет
вот это, да? Нет, на самом деле мы просто выхватываем именно то, что подсознательно клиенту нужно, и это некий ориентир и некая подсказка, направление, и все зависит от работы таролога. То есть, конечно, если таролог будет себя позиционировать, как я ведьма в третьем поколении, я там сейчас тебе расскажу, у тебя будет все будет так и никак иначе, я против такого, потому что это программирование, это действительно гадание, то есть немножко человека занесло не в ту сторону. Я же за научный подход, да, потому что я сама изучаю психологию, сейчас собираюсь изучать регрессивный гипноз, вот, и я все-таки за такой подход, когда человеку дается простор, да, то есть есть разные варианты, все в твоих руках, все можно изменить и поменять, у человека есть свобода воли, свобода выбора, да, Всевышний нас этим наделил, и мы просто через Тару даем клиенту направление, в каком, как говорится, ракурсе надо двигаться. А можно вас я перебью? Сам процесс именно вот этой консультации, как он происходит? Человек должен прийти с конкретным вопросом или просто вот расскажите, что у меня сейчас происходит, что мне нужно сделать, это какие-то советы. Ну вот Бахтияр, допустим, сидит. Представим, что он к вам пришел на консультацию, чтобы он поверил и своими глазами увидел, что это на самом деле работает и как это работает. Можете рассказать и показать. Давайте поэкспериментируем. Давайте. Да, ну вы задайте конкретный вопрос, потому что я с запросом работаю. Хорошо, да. Конкретный, не такой, чтобы завуалированный. Да. Я даже не знаю, что можно спросить. Что ждет меня на этой неделе? Вот. Такое можно? Неделе? Да, конечно, можно, да. Да, давайте посмотрим. Мы сейчас убедимся или нет. Это мы посмотрим. Да, хорошо, давай. Мне интересно, если честно. Ну, какой для вас будет эта неделя, да, текущая? Да, да, да. Вот это вот интересно. Неделя будет насыщенная, Бахтияр. У нас эфирная неделя с вами. Ну, это точно, да. Это да, конечно. А кроме этого, хотелось бы узнать. Ну, если это так будет, конечно. А идет расклад, получается, по каким-то событиям или по эмоциональному состоянию человека? О, это я вот отдыхаю. Лежит человек там на рисунке. Так, смотрите, на дне колоды у нас карта очень такая материальная, сильная, энергетическая, именно в денежной сфере. Это говорит о том, что у вас будут возможности, какое-то предложение от некого мужчины, с которым вы связаны из прошлой жизни. То есть это может быть какой-то знакомый, одноклассник, бывший работодатель, который вам будет конкретно предлагать какое-то сотрудничество. Но вы добровольно от этого сотрудничества сами откажетесь, потому что показывает восьмерку кубков, да, то есть я могу показать это, да, кто-то второй увлекается, они меня поймут. Вы добровольно откажетесь от этого предложения. Не, я тоже хочу понять, а почему я отказываюсь? Вы откажетесь, потому что, скорее всего, вам не захочется в будущем, вот говорят же там, не нужно вести сотрудничество, работу с близким другом, с родственниками. Да, скорее всего, я так думаю, потому что все-таки это для вас какой-то близкий человек, с которым вас связывали какие-то общие воспоминания, а человек при бизнесе, при возможностях, при власти, при статусе, вам как бы не захочется с ним портить отношения, и вы как-то добровольно от этого всего дела откажетесь. Это во-первых. Во-вторых, начало недели падает такое, что вам надо действительно больше отдыхать, больше высыпаться, больше восстанавливаться, потому что иммунитет ослабленный, вы можете просто сейчас притянуть какую-нибудь, допустим, ну, там, простуду там или какой-нибудь там вирус, потому что надо высыпаться. Я выспался сегодня, например. Ну, неделя не закончилась. Да, неделя не закончилась. Просто это подсказка для вас, что если не будете себя беречь, вы можете действительно заболеть, да, не дай бог. Да. И карта семейного эгрегора падает, семьи, 20-й аркан, это значит, что сама неделя будет такая немножко бытовая для вас, будете заниматься какими-то семейными вопросами, семейными делами. И, кстати говоря, по этой карте могут быть какие-то оформления. Может
может быть, какие-то там, не знаю, там договора купли-продажи, рассрочки, там еще что-то. Ну вот какие-то такие вот юридические могут быть вопросы, решение каких-то юридических вопросов, что-то будете оформлять, ремонт покупать. Дома это уже вот, не вот, то, кстати, да, наверное? Я же тоже хотела сказать, но только что же сказала Лаура, ну, будете да. заниматься домашними делами. Ну это бытовое, да, а я имею в виду документы там. Документы, то есть что-то вот оформлять, там продавать, покупать, в общем, какие-то такие вот юридические. Дай бог, чтобы оформления. Я что-то купил нет, и а оформил, можно? Да? Да, нет, да. Конечно, мы желаем. Мне вот, Лаура, вопрос такой, это стопроцентное попадание или что-то будет, а чего-то не будет? А, ну, смотрите, человеку всегда дается возможность, да, какой-то некий событийный ряд, по которому он может по этой жесткой программе следовать или не следовать, да, это называется подключить свою волю, вот, и мы, как говорится, если захотим, любую ситуацию можем переломить, да, ну, то есть я не хочу на этой неделе отдыхать и расслабляться, говорит Бахтияр, я буду ходить в горы каждый день, я не буду восстанавливаться, и вообще я буду работать как волк, и, естественно, вот эти вот две карты, они, значит, как бы пойдут, ну, то есть он выбрал другой вариант. То есть это будет вариант Б, а он выбрал вариант В. Ну, и как следствие он может заболеть, правильно же получается? Да, ну по итогу, да, потому что тут же подсказка ему, что надо отдыхать, надо заниматься семейными вопросами, тебе что-то будет предлагать по работе. А можно я? Можно я тоже? И мне хочется сейчас с нашим... Вот я не буду отдыхать и не заболею. Вот смотрите, Аня... Не, ну почему же так? Можно же было сказать там, я найду для себя любимого время, я не заболею, я имею в виду то, что не заболею. Заболею. Класс. Нет, да. Вы не заболеете, конечно, просто берегите себя. Да. Да, поэтому хочется же еще сказать нашим зрителям, что у нас мы работаем в прямом эфире. Если вдруг возникнут вопросы нашей дорогой сегодняшней гости, вы можете к нам дозваниваться, задавать какой-то вопрос, который вас интересует. И мы в режиме реального времени постараемся у Лауры узнать, так ли это на самом деле или нет. Вообще консультации, они у вас проходят. Да. Нужно личностное присутствие или можно вот так тоже по звонку? Онлайн, да. То есть мне отправляет на WhatsApp клиент дату рождения, потому что мне это обязательно нужно, свою фотографию и конкретные запросы в рамках одного года. То есть я не смотрю, то есть не ну, то есть у меня нет такого, что там на 5 лет вперед посмотреть какую-то ситуацию. Я всегда говорю, что в рамках одного года можно посмотреть, дать человеку ориентир, но у нас опять-таки есть свобода воли. Есть Всевышний, есть Бог, у нас есть, мы можем помолиться и, как говорится, от любой болезни излечиться, любую проблему лишить. И смысл смотреть тогда на 5 лет вперед. Ну, 5 лет, мне кажется, это такой достаточно долгий срок. Да. А если, допустим, я не о себе, а сейчас в целом о Казахстане, потому что сейчас, ну, политическая вот, такая кстати, обстановка нестабильная в мире вообще в целом, да? Хочется, может быть, какие-то ваши рекомендации нашим казахстанцам, как более благоприятно провести именно этот месяц октябрь? Можно так? Да, давайте. Давайте попробуем. Для Казахстана будет тогда расклад. Что нас ждет вообще в целом в стране. В течение... Интересно, я не знала, что так можно было. Серьезно? Сам расклад будет такой объемный. Я просто думала, что обычно для человека индивидуально, а вот так общий для страны, там для... Причем есть такие люди, которые спрашивают, у меня очень много клиентов, которые вот связаны и с политикой, и с госслужбой, да, очень много по бизнесу спрашивают. Вообще карты Таро такие красивые на самом деле. Да, очень. Так. А вот одна картинка, она имеет одно значение или несколько? Нет, как вы очень трактуете? Много, очень много значений. В соединении с какими-то, да? Угу. Интересно. Так, ну, очень-очень благоприятная карта выпала для Казахстана именно в октябре. Угу. То есть мы не стали заглядывать глобально. И причем первая половина октября, допустим, там с 1 по 15 число, да, примерно, плюс-минус, в Казахстане идут какие-то прям фундаментальные трансформации, то есть преображения. То есть что-то... То есть у нас будет выход из зоны комфорта, какое-то расширение наших возможностей, какие-то новые сотрудники.
сотрудничество, возможные какие-то, допустим, наш президент, это же все-таки наша глава, да, возможно, будет отправляться на какие-то, то есть это международные форумы, переговоры международные, дипломатические, причем они будут выстроены очень благоприятно, успешно и плодотворно, то есть для нас это будет означать, то есть выход за рамки, выход из зоны комфорта и некое, то есть процветание, какое-то некое достижение, дай победа, Бог. То есть очень хороший результат. А вторая половина октября выпадает карта умеренности, это карта баланса, то есть очень, то есть мы будем балансировать, то есть нас невозможно будет как-то вот задеть, как-то вывести на какую-то провокацию. Мы в стабильности, да, то есть октябрь очень-очень будет стабильный. Вот. Ну и в целом даже вот по нумерологии я хочу сказать, что для Казахстана это год шестерки, да, и самое главное, что мы можем сделать для себя лично и для своей страны, это заниматься своей семьей, своими родными и близкими. Вот на самом деле, потому что шестая вибрация – это энергия отношений, планета Венера. То есть, если хочешь, как говорится, помочь миру, внести свой вклад, занимайся, как говорится, иди домой, люби своих ближних, да, и, как говорится, занимайся семейными делами. Очень, вот очень спасибо вам. Такой расклад-то благоприятный, да? А все-таки можно еще вот такой вот вопрос? Мне было на самом деле очень интересно, что можно сделать общий расклад на всю страну. А для знаков зодиака бывают расклады? Да, конечно. Можно будет сделать можно какую-то подсказку. Да, конечно. Я близнецы. Я хочу на себя. Для близнецов как бы подсказки. Как интересно, мы не знали, что мы оба близнецы. Я тоже близнец. Серьезно? Да. А когда у вас день рождения? 19 июня. Июня? 29 мая. Так, интересно. Ну давайте. Как раз для нас обоих. Подсказка на текущую неделю для представителей знака зодиака близнецы. Вот это интересно. Да. Какая же будет у вас вибрация? Все недели? Близнецы прильнули к экранам телевизоров. Обязательно послушайте. Я думаю, что будет интересно. Так, ну вот такие вот у меня карты выпали. Тройка мечей и императрица, старший аркан. Это, то есть подсказка на эту неделю. Не принимать все близко к сердцу. То есть не обижаться, не расстраиваться, не впадать в отчаяние, в уныние. Не искать повода для страданий. Не искать повода, вот, где бы, чтобы зацепиться и на кого-то обидеться. Не надо, обязательно найдете. Особенно со стороны женщины. То есть падает материнская фигура. Это может быть ваша мама, жена. Да, кто-то, сестра, тетя, работодатель, коллега, то есть значимый для вас какой-то авторитетный человек в лице женщины, и у вас могут быть какие-то такие обиды, переживания. А, то есть на женский пол нельзя обижаться? Не обижайтесь, то есть не принимайте все близко к сердцу, да, то есть относитесь ко всему сказанному, каким-то действиям, поступкам, с принятием, с благодарностью. Всегда же, когда нас кто-то обижает или пытается нас в чем-то уязвить, на самом деле человек пытается нас тем самым пробудить, это наш учитель для того, чтобы мы росли и развивались. Вот, и относитесь к этому как вот, ну, я тебя благодарю, да, как говорится, значит, мне в себе надо что-то проработать. Вот если с такой позиции относиться, то неделя пройдет замечательно. А если вы будете обижаться, там, страдать от того, что кто-то вам сделал плохо, или как-то не так мама там мне позвонила, что-то она там на меня обиделась, то, конечно, неделя будет такая, по тройке мечей, да? Разбитое сердце. Зачем? Что ж, будем учиться, как контролировать свои эмоции. У нас накопилось, на самом деле, очень много вопросов. Гости у нас потрясающие. Я думаю, что если у вас тоже есть вопросы, хотите поговорить и проконсультироваться с экспертом, вы можете к нам дозваниваться. А мы сейчас уйдем на рекламу. Во время рекламы у меня тоже есть кое-какие вопросы, так что не теряйте такую возможность. Сейчас реклама. Мы тут продолжаем, пока реклама у нас была с Лаурой, такие быстренько на личные темы поговорили, кстати, я очень заметил. Интересно. Я заметил. Бахтияр пошел, там чаек попил, мы с Лаурой, я так сказать, воспользовалась всеми возможностями, которые есть, благодаря нашим таким потрясающим гостям, которых нам редакция подбирает, спасибо вам большое. Поэтому, если вдруг вы хотите задать какой-то вопрос специалисту, то обязательно дозванивайтесь к нам.
бізге хабарласқан көрермендер бар екен, яғни WhatsApp-қа жазып жіберген екен. Лаура, доброе утро. Хотела узнать, встречу ли я свою любовь в этом году. Дата рождения 25.04.1988 год. Ага, а имя написали? Имя нет. Ага. Имя нет. Я тогда думаю, вы не что... сможете? Нет, я могу по нумерологии тогда сказать. Ага. Давайте. 25.04.1988. Угу. Так, 25.04. Вам нужно посчитать как-то? Угу. Я сейчас в уме. Так, 10, 7, 8. Ну, смотрите, я не знаю, как вас зовут, вы не написали своего имени. По нумерологии могу так сказать, что в этом году, даже если бы у вас были какие-то взаимоотношения, вам нельзя было официально регистрировать брак. Потому что для вас это личный год восьмерки, год такой кармический. Вот, и если бы даже вы в этом году создали, зарегистрировали отношения, они, скорее всего, распались. Вот. Так что в следующем году, в год девятки, у вас как раз-таки завершается девятилетний цикл. И если у вас в этот девятилетний цикл стояла задача выйти замуж, создать семью, у вас обязательно это получится в следующем году, в 2023. Да, Айгерим, немного подождите. В следующем году как-нибудь встретите, наверное. А у нас есть... Что? А у нас есть... Звонок. Звонок, да? Да. Доброе утро. Доброе утро. Мы вас слушаем. Доброе утро. А это программа «Таң сәрі», да? Менің сұрағым. Менің сұрағым бар бұл. Мен жағасынан да түсім сіздерге толма. Тыңдап тұрмыз, иә? Кешіріңіз. Сіздерге қайырлы таң, тағы да тілейтінім. Қайырлы таң. Менің бұл сұрағым бар еді. Атымызды ұмытып қалдым. Лаура. Лаура. Мынандай жағдай менде. Менің күйеу балам Турцияда емделіп жатыр еді. Сіздің қадай кетіп отқаныңызды көріп, сол себеп сізге сұрақ қояйын деп отырмын. Қазір данное время бір ай емделіп жатыр. Не ухудшение, не улучшение жоқ деп берді. Әрі қарай басқаша ем қабылдайды деп. Жағдай қалай болады екен, соны білейін деп едім. Аха. Үміт қой кішкене де болса, менің бір естігім келіп отырғаны. Есімі кім болады? Аты кім? Күйбалаңыздың аты кім? Менің есімім Қарашаш. Жоқ, емделіп жатқан... Емделіп жатқан баланың аты Жан Болат. Жан Болат, аха, қазір. Вам дата не нужна? Я сейчас по Таро попробую. Так, Жан Болат, сможет ли он... Қазір біз қарап көретін боламыз. Қалай боларын бізге хабарласып, осындай сұрақ қойғаныңызға. Жауабыңызды естейсіз. Бұл енді... Дұрыс түсіну керек деп ойлайын біздің көрермендер, бұл жерде бал ашу емес, жалпы карталардың айтып жатқан ақпаратын жеткізу. Ну, можно на русском, да, сказать? Да, да. Ага. По поводу Жанболата, смотрите, такое впечатление, что он должен будет вернуться в Казахстан. Вы говорите, что он месяц уже проходит курс лечения в другой стране. Вот, я вижу его возвращение. И вот как только он вернется в Казахстан, потому что несколько карт, то есть три аж карты показали его возвращение сюда, у него идет уже успешное плодотворное лечение. То есть, ну, это вот, знаете, в этой серии... стены родного дома лечат и помогают, да? Вот примерно такая же и ситуация. То есть, когда он вернется на родину, когда он начнет лечиться именно здесь, у него все сдвинется вперед. То есть, лечение будет успешным и плодотворным именно на родине, именно в Казахстане. Вы сейчас рекомендуете вернуться? Да, да. Да? Ну, карты так рекомендуют, да. Вернуться и все-таки долечиваться здесь, потому что там в любом случае, как будто бы вы откажетесь от лечения, потому что там ну, как бы не будет результата, и вы все равно примете такое решение вернуться. Сіз қазір байланыстасыз ба? Жоқ, байланысымыз үзілген секілді, бірақ егер де теледидарды тамашалап көріп отырған болсаңыз... То есть это рекомендация такая. Кеңес ретінде қабылдағаныңыз дұрыс. Егер де емдік шараларды біздің елімізде жалғастыратын болса, демек жағдайы жақсарады деген сөз. Енді құлақ асу, аспау енді өз еркіңізде, бірақ енді маманның айтып отырған кеңесі осындай. Тағы да хаттар бар ма? Біз шипасын берсін деп тілейміз Жанболатқа. Лаура, еще один вопрос есть. Доброе утро, Таңсәрі. Доброе утро.
Задайте, пожалуйста, вопрос тарологу. Стоит ли мне оформлять ипотеку в этом месяце? Угу. Почему? Актуальный вопрос тоже. Очень актуальный. Ее зовут Зарина. Зарина. 18-12-1986. Ага. Угу. Так, 9-3-86. Зарина. Кстати, на самом деле такие вопросы очень важны. По нумерологии год благоприятный. Так, сейчас посмотрим по Таро. Стоит ли ей в течение месяца оформлять ипотеку? Зарина. Сейчас посмотрим. То есть благоприятное время, Зарина. Дальше мы сейчас посмотрим. На самом деле, Бахтияр, я вот с нумерологом, когда тоже работала, они делают еще такую карту, составляют, благоприятный ли день какой-то определенный или нет. То есть нужно ли куда-то однозначно выезжать или нет? Однозначно да, Зарина. Однозначно. Однозначно да, потому что показывают карту, что вы переедете, да, то есть карта переезда, то есть новое место жительства, для вас новый опыт, вот, и благоприятно будет сам вот период заключения контракта и договора для вот таких вот юридических оформлений ипотек. И, кстати говоря, еще не только по нумерологии, еще и по астрологии добавлю, потому что я владею всеми этими инструментами. Супер. У нас ретроградный Меркурий отступил с 3 по 20 октября. Кто хотел заключать договора, ипотеки, кредиты и всевозможные юридические какие-то такие вот вещи делать, то это очень благоприятно. После 20-го нет. Вот как раз-таки, кто хочет брать ипотеку, кредиты, до 20 октября. Успевайте. Потому что ретроградный Меркурий всем мешал, теперь он отступил, так что можете. Он, видите, как работает? Меркурий — это такая планета динамичная и активная, отвечающая за коммуникацию. Она была в ретродвижении, она, то есть, против своей оси двигалась. И это значит, что да, ты можешь взять ипотеку, кредит, купить автомобиль, заключить там какие-то контракты, открыть компанию свою, но так как планета двигалась в обратном направлении, это значит, что та покупка, которая совершилась в этот период, она будет пересмотрена. Почему? Потому что ну, вылезут какие-то дополнительные обстоятельства, которые будут ну, не во благо вам. Мы просто привыкли к тому, что во всем виноват ретроградный Меркурий. Если что-то не получилось, то это вот так. В Инстаграме наверняка видели множество картинок, поэтому вот это Бахтияр. Это правда. С издевкой немножко. Значит, был виноват Меркурий. Еще один вопрос. Так. Здравствуйте, любимая программа. У меня вопрос, продам я машину или нет? С уважением, Нугайбаева Дания. Дания, продаст ли машину в ближайшее время? Получится ли у него продать автомобиль? Давайте посмотрим. Угу. Я думаю, что нам нужно переквалифицироваться, Бахтияр. Утренняя программа Таньсаре-Таро. И знаете, сколько будет звонков? Да не я. Я вижу, что вы пока не продаете автомобиль. Ну, в ближайшее время не получится. Вот. Но возможно, это может произойти в течение где-то 8 месяцев. 7-8 месяцев. Вот. Чтобы подождать. Так что не унывайте, Дания. Ну, а у нас есть звонок. Доброе утро. Хайрлы таң, сәлеметсізбе. Доброе утро. Хайрлы таң. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсізбе, байланыстасыз. Алло, бізді байланыста қойсыз ба? Я байланыстасыз. Я байланыстасыз. Тыңдап тұрмыз. Есіміңіз? Аха, мен есім ұл болсын. Ол болсын, өте қуаныштымыз. Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Біз Шымкент қаласынан звондап тұрмыз. Қандай мәселе бойынша? Мен балам 1988 жыл туылған, аты Ержан. 25 август. Үйленбеген де әлі. Келін бала іздеп жатсыз ба? Иә. Ержанға келін бала, яғни Алла қаласа жарын қашан кездестіреді, той қашан деген сұрақ қой, а? Иә. Жақсы, көрейік. Иә, сол ғой. Сіз секілді аналар көп болса екен дейміз да, кейде жігіттер жүріп қалады, қыздар ойланып жүреді, ата-анасы кіріспесе болмайды. Қазір көреміз. Ержан көріп қоймасын мына бағдарламаны. Ержан көргеннен кейін мама деп тұрмасын. Иә. Не болды мынауыңыз деп. Женится ли Ержан в течение года? Давайте будем смотреть. Так, курик. Жахна рада той болот тесе бәрміз. Нені той раша. Барайын тұрмыз ол Аура ханымда ала салып. Сіз айттыңыз деп. Так.
енді Ержанның анасы білмейтін шығар, бірақ Ержан қарастырып жүрген бір қыз бар, иә. Қасында бір қыз бар, қарастырып жүрген. Әлі жүріп жүрген жоқ, бірақ сондай ойда жүр Ержан. Жүрейін бе, жүрмейін бе, бола ма? Ұнатып жүрген бір қыз бар, иә. И осы жылы емес, осы жылы үлгермейді, бірақ келесі жылы мүмкін күзге таман той болып қалуы мүмкін. Міне, керемет, Алла қаласа келесі жылда күзде күз сондай вот. Салқын күндері дейсіз ғой. Ну, да, вот жаздың аяғы, күздің басы, күздің ортасы сондай кезеңде сол семьялы болып қалуы мүмкін. Себебі Ержанға келесі жылдан бастап жаңа қадам, жаңа өмір, сондай бір жаңа өзгерістер келеді өміріне. Сондықтан да сондай болып. Демек, уайымдамаңыз, сіздің ұлыңыздың бар ойы той дегенге, жанында бір қызы бар екен өзіне ұнайтын. Енді қазірше ойланып жүр. Енді дұрыс қой, ол той болғаннан кейін, семья болғаннан кейін сіздің де жағдайыңызды ойлап жүру керек қой. Енді ертең келін қандай қызмет атқарады, әкешемнің көңілінен шыға ма, ол қыз шықпай ма деген сияқты. Сондай оймен қазір кішкене ойланып жүрген секілді. Бірақ бір қыз бар. Дәл солай баласын үйлендіргісі келіп жүрген тағы бір көрерменіміз бізге жазып жіберген екен. Не деген қызық болып жатыр. Очень интересная передача, особенно с нумерологом Лаура. Очень приятная девушка, благодарю. Деп жазып жіберіпті менің анам. Шынымен ба? Иә. Мам, қойыңызшы, жаза бермейін. Осы жерде той туралы сұрақты көріп жіберейік, Лаура ханым. Давайте посмотрим. Он же только что сказал, точно с таким же, как бы, точно с таким же припевом. А, Бахтияр, вы еще не... Нет. Вот давайте посмотрим. Давайте посмотрим. В течение года. В течение года? Все, она уже посмотрела. Нет, посмотрим. Есть ли у вас перспектива создания семьи? Да. Мы же просто говорим. Хорошо. Если перспектива создания семьи... Раз мама написала, видите, да. Смотрит эфир, сейчас сразу прильнула к экрану телевизора, что там про моего сыночка скажут. Тем более вы ремонт делаете. Да, но я сразу скажу, что у меня нету девушки. Да, такой. Тут как, а может, она есть? Как Ержан. Как у Ержана, да? У Ержана есть, кому он присматривается. Да, есть, а у меня нет. Ну, наверняка тысячи девушек присматриваются к Бахтияру со стороны экрана, по ту сторону экрана. Но вы на самом деле, смотрите, вот, Бахтияр, вам сейчас хорошо и самому. Да, мне отлично прям. Да, то есть на данный момент выпадает карта старший аркан солнца, что вас жизнь устраивает, вы жизнерадостный, достаточно оптимистичный парень. В принципе, вам комфортно и самим собой, и в отношениях. Это признак самодостаточности, это круто. Но в любом случае, как бы, суть вопроса, карты классно показали, вы как бы ждете, то есть брака, вы хотите создать брак один раз, правильно, чтобы это было, да? Фундаментально, как говорится. Потому что я чувствую, что не хватает уже второй половинки мне. О, какое признание, видите, да, у нас в эфире? Буквально сколько там, минут 20 назад скептически Бахтияр такой, не-не-не, смотрите, у вас перспектива есть. Тоже в течение года создания семьи. И я вам больше скажу. Показали девушку. Она может быть воздушного знака зодиака, либо асцендент в воздушном знаке. Ну, это вот весы, близнецы, водолеи, да? Вот. И у вас будет возможность с ней начать взаимоотношения в течение, ну, там, 4-6 месяцев. Причем это все будет взаимно, очень обоюдно. Там такая вот любовь, карта любви падает. На дне колоды регистрации отношений падает. И десятка пентаклей. То есть вы ее как будто бы в семью, в дом приведете в течение года. Должны, да. Мама вздохнула с облегчением. А у Минди Вайтпэл, она к знанесимыгам? Тұрсынгүл ханым, уайымдамаңыз. Олыңызға жақсы жар тауып, сізге жақсы келін бала бұйырсын деп тілейміз. Тем более карты так говорят. Ну да, ну и даже ее показали же. А какая она, темненькая, светленькая? Так, ее, ну, смотри. Да. Ну, ее показали как королева мечей. Сильная личность. Очень. Она такая девушка такая с характером, при работе. То есть она не летает в облаках, она такая четко знает, чего я хочу. Такая вот...
Практичная, приземленная, рациональная, такая серьезная девушка. Хорошая, при работе, девушка. При должности. Да, то есть она вот при своей активной деятельности, она не домохозяйка, вот, нелегкомысленная, то есть такая вот она собранная, такая вся в работе, вся в делах. Вот. Ну, посмотрим. Все, мнение поменялось, Бахтер? Ну, посмотрим. Нет, я все-таки... Спасибо, конечно, и не знаю, ничего против что, не имею. Вы только что рассказывали, глаза прям горели, я не знаю, как два алмаза. Ну, это просто интересно слушать. Ну, интересно же, а почему? А вдруг случится? А вдруг случится, кто знает, да. Почему бы нет? Брал Агаян, так что... Это же возможность, да, мы же не говорим о том, что будет так, и все. Мы говорим о том, что... Вероятно. Вероятно, да, если вам захочется с ней развивать отношения, а вы можете отказаться развивать с ней отношения. Как не хотите отдыхать, например, да? Да. Так же можете отказаться. Да. Нет, можете... я, наверное, не откажусь. Вот так вот, да, мужчины. Сначала нет, потом да. Да. Лаура, спасибо вам большое, что вы сегодня к нам пришли. Прям время пролетело быстро. Столько звонков. У нас редакция тоже, вот ребята говорят, что все пытаются дозвониться, столько сообщений. Мы хотим вас видеть каждую неделю, если будет такая возможность. Я, конечно, понимаю, что у вас свои дела, свои планы и так далее. Но если у вас будет возможность, мы будем рады вас видеть здесь у нас в студии, потому что нашли отклик у наших зрителей, все ваши слова. Дай бог, чтобы у нас в стране всегда все было хорошо и в ваших домах тоже. Спасибо, что пришли. Спасибо большое. Я же должна еще Бахтиара, как говорится, его скепсис проработать. Еще пару эфиров, и Бахтиар точно уже будет задумываться о браке, тем более мамочка так хочет. Да, спасибо. Спасибо большое. А у нас, дорогие друзья, небольшая реклама. Қайырлы таң, құрметті көрермен, Шуақ Дөгіннің кепіліне айналған Таңсәрі бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Доброе утро, страна! Мы продолжаем программу «Таңсәрі» в эфире 31 канала. Жұлдызды қонағымызда келіп қалыпты, ендіше қарсалай. Таңсәрінің төрінде жас әнші Әли Өтенов. Сіз де сол дәстүрді қолдағаныңызға көп-көп рахмет, Әли. Рахмет, үлкен. Сонда сіз түнімен жұмыс жасап, таңға дейін, сосын күндіз ұйықтайсыз ба? Қанша сағат ұйықтайсыз? Бізде түнде басталады жұмыстар. Түнде барып. Шабыт деген түнде оянады ғой, Аня. Олай болса бізге ренжімеңізші, бір-екі сұрағымыз бар еді, жайғасыңыз. Одан кейін барып, үйге барып, асықпай, шайыңызды ішіп, демалсаңыз болады. Иә. Студияда қандай жұмыс бітіріп келе жатсыз? Содан бастайық. Студияда жаңа ән, Алла қаласа, жаңа әндер болады, жаңа Дене баяндар болады. Қандай бағытта жұмыс жасайсыз? Эстрада? Эстрада енді өзім медляк, сондай жүрекке жақын әндерге жақынайым. Медляк? Сондай әндер. Маған да сондай әндер ұнайды. Біз жалпы близнецылар сондаймыз ба? Жалпы эмоцияға жақынбыз деп қойсаңызшы. Жоқ, медляк деп қоясыз енді, сіз жас әншісіз. Алла қаласа енді қадам басып келе жатсыз ғой үлкен сахнаға. Негізі сіздің көп әріптестеріңіз қазір енді танымал әншілер бірден танылып кету үшін тойға арналған хит әндерді жазады. Ал сіз медляк дегеніміз TikTok-та тез таралатын әндер емес пе осы қазір? TikTok-та да бар, TikTok-қа да жасап отырмын. Өзіме де былай, өзіме енді жүрегіме жақын енді сондай баяу әндер, білмеймін, мен жастарға сондай сұрағаннан кейін жастарға да әндер ұсынып отырмын. Алла қаласа жаңа әндер де солай жастардың ырғағына қарай келетін әндер. Енді жас әншілердің бірден бір тағы да бір керемет жолы тез танылудың, біреумен дуэт жазу. Сізде бар ма репертуарыңызда, немесе жоспарыңызда бар ма? Дуэт бар біздің. Қанай деген жігіт танысыздар. Қанай деген жігітпен Лалли атты ән жазған болатынбыз. Осыдан үш ай бұрын жаздық. И осы жақында ол хит болды. Солай жұмыс істеп келе жатырмыз. Хит болғанын қалай сездіңіздер? Ол үш ай бұрын да хит болып басталған жоқ па еді? Үш ай негізі хит болып басталды. TikTok-та сол Лалли әні. Қалай білесіз бе? Иә. Енді мен әнші емеспін, айтып бере алмаймын, бірақ әнді білемін. Лалли лалли. Еніксің енді сені. Ешкімге де бергім келмейді. Қатырмаш болып мойында деген. Иә, солай ғой. Үш ай бұрын
Одан да ертерек танылып кеткен сияқты, қазір емес, оның алды да хит болды. Үш айда әр ай сайын миллион қосып келді, ол миллион қосып қосып келді. А, яғни, дұрыс, уақыт өте келе танымалдылығы арта берді. Ал енді біз жаңа сізге дейін, Али, қонақта бізде таролог болды. Сол кісімен біз көбіне үйлене ме, әлде сүйіктісін табады ма деген сұрақтар қойылды енді. Жалпы мен оған сенбейтінді айттым Аняға. Бірақ сонда да мамасы сұрақ жолдағаннан кейін біз қоюға тура келді. Иә, енді сұрайын дегенім, сіз жаңа айттыңыз Али, медляк әндерді шығарғанды жақсы көремін дедіңіз, иә? Яғни сіздің сүйіктіңіз бар ма? Біреуге арнап шығаратындай. Қалай сұрақ қояды. Енді өнер адамы жалпы менің ойымша біреуге арнап шабыты. Музасы болу керек. Муза, о, міне, музасы болу керек. Музаңыз бар ма? Білмедім, о, мен қызым жоқ ондай. Әлі жасыз ғой, болады жар алда. Жасыңыз нешеде? Мен жасым 20-да. 20-да, тұр жап жас жігітсіз. Десе де енді өзіңіздің көңіліңізден шығатын, ұнайтын бір ару бар шығар. Әлі бәрі алда деп отыр ғой. Жоқ, енді музыканы шығарған кезде, бір шабыттанған кезде. Болса болған жар сол кездерде, енді бұлай қазір жоқ. Ал дегенмен жоқ, міне, Али, медляк әне... Жар тауып берейін деп отқан зәрі сұрақ. Менер жағынан сұрақ қойым келіп тұрды. Медляк ән, яғни ол душевный, сондай лирикаға толы, я? Сен соны қалай сезінесің? Егер сен сүйіктің болмаса, немесе музаң болмаса... Біруге қарап ба? Жоқ, олай емес. Сөздер қалай жазылады мысалы? Сөздерді ақындар жазады ой, мен просто айтам. Енді айтқан кезде енді өлейді, қызым бар ма, күйінгесім ба, мақалар. Ондай емес, білмеймі, өзім солай кішкентай кезден бастап солай айтып келе жатқандай, солай қақ кеткен шығармын, білмеймі. Тек қана осы бағытты жұмыс жасағыңыз келе ма, жоқ өлі ұрғақты, кішкене көңілді бар ма? Жоқ, ұрғақтанды негізінде. Одан бір кездері, енді мен шоу-бизнесте біраз жылдар жұмыс жасадым ғой, бір кездері әншілердің басым бөлігі шетелге бар бейнебаян сүретін, әсіресе Мысыр еліне барады, Түркияға барады. Сіздің қазір қоржыныңызда бейнебаян бар ма? Және егерді түсіретін болсаңыз, шетелге барып түсіруге қалай қарайсыз? Шетелге түсіру ала-аласа, байып кетіп атса, ақшамыз көп бұл кетіп атса, ала-аласа түсіретін шығармыз, бірақ өзім әндерім ішінен үш әнге клип бар екен. Осы жаңадан шыққан, қанай екеміздің әніміздің клипі жақында шықты, осыдан 2-3 күн бұрын. Қалған уақытмен істеп келедір. Әннің дәлелі ретінде мен сол әнге TikTok түсіргем міне. Мәң, не деген пысық жігіт дейінде? О, айви дейді. Жүрінде берімдеріне, қатымашы болып мейінді. Жақсы, қазір енді Бақтияр осы әннің орындаушысымен таныс болып, ерекше болып отырып, TikTok деп намек тастап қойды, қазір көре жатармыз. Кезекті жарнамаға берек, жарнамадан кейін әсем әнді тыңдайтын боламыз.
Ай, берекелді, Али, көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет, үлкен шақырғандарыңызға. Жетістіктеріңіз көп бола берсін, қонақтан жиі келіп тұрыңыздар. Иә, достар, осымен таңсәрінің бүгінгі шығарылымын аяқтаймыз. Бүгінгі күннің берері мол болсын. Жұмыс аптасы сәтті өтсін деп тілейміз. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Жақсы.